Ақтөбе командасы шабуылды ұйымдастыра бастады. Қазір Сахивовтың асырған добы, Ардақ Сәулеттің соққысы және есеп ашылды. Есеп 1-0. Ақтөбе командасы осылайша күтпеген жерден гол соғып алға шығып отыр. Голдың авторы Пәкімов топты Сахивовқа қалдырған, ал Рүстем Сахивов болса ашық тұрған Ардақ Сәулетке әдемі пас шығарды, ал бұл жерде Лагиновский да дамаған. Сол себептен Ақтөбе командасы кездесудің 18-ші минутында есепте алға шығып отыр.